жаратқан ие, өзім бірге барып жар болып, жаныңа тыныштық сыйлаймын, деп жауап қайтарды. Мысырдан көшіп шығу кітабы 33 тарау 14 аят. Өте құнды уәде. Құдай ием, бізге мұны меңгеруге көмек берші. Біз өз мекен жайымызды әрдайым өзгертіп тұруымызға мәжбүрміз. Өйткені бұл жерде біздің тұрақты орнымыз жоқ. Көбінесе біз бір жерге үйренісіп, өзімізді үйренгендей сезіне бастаған кезде, ол жерден аяқ астынан көшуге тура келеді. Бұл сөзде осы ауруға қарсы ем сұнылмақ. Құдайдың өзі біздің алдымызда жүруге уәде етеді. Оның бізге жар болуы, оның рақымы, онымен қарым-қатынас, оның қамқорлықтары, осылардың бәрі оның сүйіспеншілігіне негізделген, және ол қайда барсақ та бізбен бірге ере жүреді. Осының бәрі Құдайдың құдіретімен болып жатыр. Оның біздің өмірімізге көрсеткен кереметтерін сөзбен айтып жеткізе алмаспыз. Егер Құдай бізбен бірге болса, онда көкте, жерде біздің меншігімізде болмақ. Құдайым, менімен бірге жүрші. Сонан кейін өз еркіңе сай, маған қайда бару керектігін бұйыр. Алайда біз басқа жерден тыным табуға үміттенеміз. Бірақ киелі жазбадағы мына үзінді бізге осы тыныштықты уәде етеді. Біз Құдайдың өзі сыйлайтын тыныштыққа иеміз. Ол бұл тыныштықты бізге өзі тауып береді, әрі бізді сол тыныштықта сақтайды. Біз жолда болсақ та, ұрыс майданында болсақ та, оның бізбен бірге екендігін сезінудің өзі бізге тыныштық сыйлайды. Тыныштық. Бұл бірнеше есе жарылқанған сөз. Ажалды пенде осыны ұғыналар мекен? Иә, ол бізге осы жер бетінде-ақ уәде етілген. Сондықтан да біз сенім арқылы осы уәдеге негізделеміз. Тыныштық жұбатушыдан, әлемнің төрешісінен, өзінің барлық еңбегінен 7-ші күні тыным тапқан көктегі әкеден келеді. Құдаймен бірге болу дегеніміз, бұл шынайы тынышталу деген сөз.